Құдағай, шай ішіңіз әдеттегідей сол жапырақ шайымыз ғой. Аха. Мына сізді жақсы көреді екен сіз балды. Иә. Мына қалай екен дәмі? Керемет екен. Шай ішіңіз. Құдағай, мынау алаңдайтын нәрселердің барлығы азайып келе жатыр. Аха. Көңілім орнына түсіп келе жатыр. Оның үстіне бүгін ана баламның достары Гулянканы өзіміз көтереміз депті, соған қуанып отыр. Да, ой, молодцы. Кәдімгідей анадай аппақ ұзын, ішіне 30 адам сиятын, алдында телевизор бар, әдемі ақ автобус жалдатты. Автобус? Ой, Құдағи, сіз де қызықсыз. Менің қызым ешқашанда автобусқа мініп көрген жоқ. Өзінің жеке водителі бар. Оның үстіне тұрмысқа күнде шығып жатқан жоқ. Лимузин жалдаймыз. Ойбай, біздің алдың көшесіне лимузин сыймай. Алды кірсе арты кірмейді, арты кірсе кептеліп шыға алмай қалады. Онда сонда лимузин сиятындай бір амалын табайық. Онда ана балыштың үйінің ауласын алып, қорасын сындырып, ысырып әрі қарай. Сосын көрші үйді қарсы тұрған сыносқа жіберу керек. Мен бір гулян күшін жұрттың көз жасына қала алмаймын, Құдағай, жасай алмаймын. Шайдан басқа бірдеңе заказ беріңіздерші, өтініш. Лимузинға заказ береміз. Лимузин полпорция ма? Құдағи, что за бардак, а? Какой-то бір официант келіп, маған хамит етеді. Әй, хамит, не айтып тұрсың? Мен хамит емеспін, ғазизмін. Сосын сіздер ішкен шайдан маған ешқандай көк дегенде процент түспейді. Не? Ештеңе чиви деп емесіздер сіздер. Что? Ештеңе, ештеңе. Әй, бізге әдеттегідей. Әдеттегідей? Шайдан басқа бірдеңе беріңіздерші, өтініш. Кофе. Фантазияңызға, базар жоқ қой сіздің. Кофе. Мен ақшасын өзім төлеймін. Құдағай, қойыңыз, бір кофе беріп, оның ақшасын сізге төлеттіріп, мен Құдағайымнан ұят емес пе, жұртқа не деймін? Лимузиннің ақшасын өзім төлеймін деймін. Сосын алдынан 4 джип, артынан 4 джип жіберемін. Ойбай, ана жол біздің ауылда кетіктің баласы үйленген кезде бір 3 ақ джип келген. Содан біздің ауылдың әкімі комиссия келе жатыр екен деп бүкіл ауылды ремонттап тастаған. Енді мына жол 4 джиппен артында лимузин кіріп барсақ, президент келе жатыр деп жүрек шошып жарылып өлетін шығар. Әкімнен айырылатын жайы болмайды. Кешіріңіздер, ұмытып кетіппін. Сіздерге американо, экспрессо, капучино, латте. Әй, қарғам, қай тілде сөйлеп тұрсың? Қазақша айтшы. Капучино. Капучино. Құдағай, менен жасып обезьянға не айтып жатсыз? Ойлаңызшы өзіңіз, а? Ертең тойдан естелік ана фото, видеоларды қарап отырғанда, біз Гулянкада автобуспен жүріп едік деген кімге приятно дейсіз, а? Сосын мен ана бизнес партнерларыма не деп мақтанам, қызықсыз? Ойбай, не деп мақтанам дейді? Менің қызым өмірінде автобусқа мініп көрмеп еді. Күйеу балама рахмет, автобусқа міндірді, алдында телевизор бар. Көрмегенді көрдікті, елді кездіріп деп мақтанбайсыз ба, Құдағай? Ой, осындайсыз, Құдағай бар ғой, бір нәрсені ақылдасуға келгенде ешқашан менімен келіспейсіз бар ғой. Ой, сіз осы түріңізбен мына мені инфаркт етесіз. Жарайды, өздеріңіз біліңіздерші. Алло, Самат балам, қалың қалай, ұйықтап жатсың ба? Ойбой, жамбасыңа күн түскенше тұршайшы. Қуанып жатырмын балам, рахмет, ана гулянканы өзің көтерем депсің. Сосын ана жол айтып жатыр едің ғой, моторына май ағып тұр деп. Соныңды жөндеп қой, масқара болып, ертең ана гулянканың ортасына келген кезде мен келінімді батпақтың үстінде ақ көйлегімен арқалап жүрме. Сосын ана ауылдың батпағы кепкен жоқ, сен зимний дөңгелегін шешпе. Ана жолда ана аккумуляторының кілемаларын қысып, коленбалын жөндеп қой. Коленбал деймін, коленбал. Иә, жақсы. Автобусыңды жуып, иә, терезеңде газеттерін алып та. Құдалар келеді ішінде, ұят болады. Міне, сақадай сай дайынбыз. Аппақ автобус. Ешкім мінген жоқ біздің ауылда әлі. Менің балам бірінші рет мен деп. Сенсация. Yeah.